мысалы мынандай хадисінде айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, дахала раджулун аль-жанна. Қияметтегі бір көріністі айтып отыр. Жәннатқа кіргендердің жағдайларынан біреуінен бір ер адам жәннатқа кірді дейді. Фара'a ala babika maktубан. Сөйтіп жаңағы кіріп баратқан есігінің төбесінен жазуды көрді дейді. Жазу. Сондағы жазуда ас-садақату би ашри амсалика деп тұр. Әр садақаға 10 еселеніп беріледі. Енді астына қараңыздар. Уал қарду қарыз. Ал қарыз сәмәнията ғашара дейді. 18 еселенеді дейді. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан біреу қарыз сұрап келген кезде біліңіз. Алладан басқа ешкім жіберген жоқ оны. Сосын сізден сұрады ма, Алла Тағала сізді көздеді. Назары сізде тұр қазір. Бір дәрежені атап қоюы мүмкін сізге. Осыдан қазір мүлк етпей орындаса, кетті дәреже деп отыр осыған. Біз дәрежелерден өзіміз отказ жасап отқан адамдармыз, құрметті бауырлар. Қай жерде сараңдық істеп қалдық, біз отказ жасадық жаңағы аталып тұрған дәрежеден.